до экономистов, до специалистов в гуманитарном направлении ежедневно будут заниматься вопросами оккупированного Крыма и вопросами людей, которые должны получать и гуманітарну помощь, і ті, хто знаходиться там в в'язницях, як Криму, так і Російської Федерації. Тобто це дуже серйозна и серьезный крок вперед. Кырым век Кырым татарлары үчүн муйым канунлар. Девлет юлбашчысы Ярмадай Алисы үчүн керек болган канун лейхаларны имзаламага азыр болгонун билдирип, юкары шурауларына Кырым платформасы өткөрүлмөгөнүнө кадар кабыл этежегини умут беследи. Умумен насыл канун лейхалары акында сөз кеткенин Зеленский ачыкламады. Майыс 18-де президент Украина тамыр халклары акында канун лейхасыны юкары шурага берди. Меджлис рейиси Рифат Чубаров бу канун Кырым татарларынын статусы белгиленмеси ве Кырым статусы милли территориаль мухтарият статусына деңиштирилмеси үчүн темел олачагына умут эти. А до речі, ще я хочу все ж таки підписати важливі закони і вірю, що вони будуть до цього часу проголосовані в Верховній Раді і для Криму, для кримських татар, для корінного населення Криму, для багатьох кримчан. Я хочу, щоб ми це встигли зробити до Кримської платформи. Дуже хочу і вірю в це. Окрім цього, є ініціативи, пов'язані із ситуацією, безпековою ситуацією в Чорноморському і Азовському регіонах. Ці питання також будуть розглядатися на засіданнях Кримської платформи. Экинчи сефер президент Улмайстеги инсанлардан истегенен баглы olmalı. Буны Владимир Зеленский матбуат васталары үчүн кечирилген конференцияда айтты. Зеленский кайд эткенине көре, намзети келечек сайлауларда кайта көстөрүлмеси үчүн 2 ел эвелси ишандырганы бежирилмесинен баглы olmalı. 2019 сенеси сайлавалды кампаниясы черчевесинде Зеленский тек bir муддетке сайланып, мемлекетни деңиштирмеге ишандырган эди. Бугун эсе bir муддетке келгенini эминлик эле айтмады. Тек башка президентлерге көре эң жакшы президент olмага истегенин айтты. Ondan son kelген президент ondan da yaxşı olmak керек деді. Тек bu алда Украина инкишаф етіп, 10 yıldan komşu Avrupa memleketleri seviyesine көтеріле біле деді. Рано і несправедливо говорити. Це тому, що не пройшло навіть половини моєї каденції. Я вважаю, що ми багато всього встигнемо. Я вважаю, що є багато обіцянок. Я не хочу, щоб вони залишились в історії як обіцянки. І моє бажання піти на другий термін, я думаю, буде повністю співпадати з бажанням суспільства. Я думаю, це буде дуже залежати від тих речей, чи від того відсотка речей, які я пообіцяв і зробив, чи не зробив. Подивимося, як буде. Soykırım kurbanları аңовкуны өз халқанын кеміклері ұстынды ойынлар. Ишгалжилер акимиетнан тешвиқатчысы олған Миллет телеканалының мұхбирі Эльвина Меметова Өзбекстанға барып, шығарған левқасында өз евлерінден сұрғын етілген Кырым татарлар Орта Азияда насыл яқшы яшағанларына тариф етті. Солнечный, дружелюбный, ароматный Узбекистан. Для одних любимая родина, для других жаркий курорт. Для крымско-татарского народа Узбекистан в свое время был местом вынужденного проживания. Позже стал теплым домом. Букунешли ерлерге Кырым татарларына Сталиннын эмірі ile туар вагонларына юклеп кетірілгенлері беңлер жейінсан yolda. Сүргінлікнің бірінші yılлары вефат еткені аққанда ич бір сөз. Еле колғанлар арасында мұхберінің ақрабасы да ола білгендір. Мечбури көчірілме ве барақларда яшайышны достане мемлекетте ерлештіруф деп қайдетті тешвиқатчы. Эх, ностальгия, скажете вы. Наша команда покажет вам до боли знакомые места и подарит теплые воспоминания из детства. Левхада Кырым татарлар ишкыр олып кой хожалығында яқшы çalışқанлары аққанда тариф етілі. Ама кенеде Ярмаданын тамыр халқы евлерінден бинглерже километр ұзақлықта олған Орта Азия чөллеріне неден себеп түшкені аңлатылмай. Ама Русия Өзбек достылға аққанда аңмаға ұнытмадылар. Россотрудничество ярдымы или Өзбекстанда Миллет телеканалы яйынлай екен. Узбекистан – прекрасная страна, которая дружелюбно откроет двери для каждого. Узбекистан – это место, в которое всегда хочется вернуться.
Америка Бірлешкен Devletlerinin devlet katibi Антони Блинкен бірінші сефер Русия тышкы эшләр назиры Сергей Лавров ile көрішті. Исландия пайтақтында кечірілген Арктик шурасынан топлашуында бұлар екі тарафлама мөнәсәбәтләрне музакира еткен. Сөз АБДның инфраструктурасына япылған киберһөҗүм ве Русияның Украинаға нисбәтен тәҗавузны музакира еттеләр. Америка devlet katibi Блинкен кайда эткәненә күрә, оның мемлекеті Москва ile улган мөнәсәбәтләрдә вакыйгаларның кетишатыны эвелдән күрмәгән истей. Буны бәрабәр Америка ве ишдәшләренең менфаатларына каст етүенең акыбетләре олачак диде. We seek a predictable, stable. Ми прагнемо більш стабільних і передбачуваних відносин із Москвою. Це було б добре для всіх, для американців, росіян і для всього світу. Водночас ми дуже чітко заявили, що якщо Росія вирішить робити необачні або агресивні дії, спрямовані проти наших інтересів або інтересів наших союзників і партнерів, ми відповімо. Президент Байден вже говорив про це. Не тому, що шукаємо конфлікту або його ескалації, а тому, що це безпекові інтереси. To defend our interests. В районі Пісків поблизу окупованого Донецька ворог будує нові укріплення в бік українських позицій. Про це повідомляє українська сторона СЦКК. А в ОБСЄ заявляють, що окупаційні підрозділи системно заважають роботі моніторингової місії. Днями знову глушили сигнал безпілотників, що перешкоджає спостереженню. А за даними штабу операції Об'єднаних сил, минулої доби на Східному фронті зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Біля Талаківки противник відкривав вогонь із підствольних гранатометів. Станом на 7 годину ранку 20 травня зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Поблизу Авдіївки окупанти відкривали вогонь зі станкових протитанкових гранатометів. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню немає. Про дії збройних формувань Російської Федерації українська сторона СЦКК повідомила представників ОБСЄ. Екінші күн Украинада 5000-ден зиеде COVID-19 хастасы қайды етілмекте. 2000-ге яқын инсан хасталық ағырлашмасы нәтижесінде хастаханеге түшкен. Балалар арасында хасталанғанларының сайысы кечкен күнге көре 2 кереге артқан. Бұне бәрі хасталық Юст Тибет хадимінде таздықланған. Хасталарының ең чоқ сайысы Днепропетровск шерінде. Анда 500 хаста қайды етілген. Киевде 433 инсанда чин вирусы белгіленген. Харьков, Запорожье вилаятьлерінде 400-ге яқын хасталанған. 16,5 bin evvel хасталанған кышы түзелген. Ишғал етілген Қырымда COVID-19 хасталығы 89 инсанда таздықланды. 4 хаста хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен, 57 кышы хастаханеге түшкен. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір еті башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әліпбесini Түрки devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp, Moskvada Butyrka hapsxanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere qaramanlıqni 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa qaraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet күрешіне кірішті ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için күреш meydanı açıktır.